Мен, Амантұрды Мадина, биылғы ҰДО курсының жоғарғы балл иегерлерінің бірімін. Мен алғаш ҰДО курсына 2021 жылдың қыркүйек айында жазылдым және де 130+ пакетін алып, биохим пәндерін таңдадым. Менің курсқа жазылудағы ең алғашқы мақсаттарымның бірі өзім таңдаған мамандықта грант иегері болу болды. Мен үшін ағай апайлардың білім беру технологиялары ерекше әрі өте түсінікті болды. Ең қатты ұнағаны мен үшін Қалжан ағайдың сабақтары. Ол кісі менің тарих пәнін жетік білуіме өте зор ықпалын тигізді. Және де тағы да басқа атап өтетін болсам, Зере апайдың өзіндік сабақ түсіндіру схемасы өте ерекше болды. Мысалы, бір түсінуге қиын терминдерді, сөздерді күнделікті сөзбен алмастырып, жадыма түюді үйретті ол кісі. Дайындық менде бастапқы айларда қарқынды жүргенімен, қыс айларында тоқтап қалды. Бірақ мен барлық сабақтардың эфирлерін толықтай қарап жүрдім. Одан ары кураторларым қадағалауымен барлық рубрика, түрлі іс шаралардан қалмай, сабақты одан ары меңгере түстім. Және де бұл курстың мені қызықтырғаны білікті мамандар мен білімді ұстаздардың қамтамасыз етілуі және де жеке кураторлардың қадағалауы болды.